Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге бүгін біздер Free Fire Battlegrounds ойынының видеоны жалғастырамыз, достар. Видеоның тақырыбынан көріп жатқандар, біздер жаңадан обновлениеде келіп жатқан заттарды көрсететін боламыз. Иә, достар, ең бірінші, достар, біздерге золотой джекпот, дәл осындай золотой джекпот шығатын болады. Бұл кәдімгі, достар, золотой джекпот, өте кереметтей топский золотой джекпот болғалы тұр. Бұны енді бәріміз түсіріп аламыз деп айтамыз. Маған өте ұнады бұндай золотой джекпот. Енді келесі көзетін болсақ, келесі осындай титандар шығатын болады, достар. Титан, иә, бұрын инкубаторда болғандар. Енді бұл алтау, достар, енді бұл алтау болатын болады. Бір попытка 90 кристалл, достар. Көргендеріңіздей, 10 попытка 900 кристалл. Ну, бірақ енді, достар, титан ең мықты скар болғандықтан, өз бағасына арзиды. Енді келесі тағы да бір джекпот, достар. Бұл магический куб деген джекпот. Көріп тұрғандарыңыздай, ең басты приз магический джекпот, магический куб, қалғандары фрагменттері магический куб, и потом неге ауыстыратын там сондай заттар бар, достар. Енді бізде келесі, достар, осындай бір жаңа карта шықпақшы, достар. Иә, треп несінен көрген боларсыздар, реакция түсірді біздің қазақ ютуберлер. Сода трепте осындай картаны ойластырып отқан болатын, қай жерге түсеміз деп. Осындай жаңа карта шығайын деп жатыр, достар. Маған өте қатты ұнады. Енді күтеміз енді жаңа карта шыққанын. Енді, достар, тағы да бір кереметтей бір жаңалық, достар, бірақ оны Free Fire әлі ойланып жатыр, оны шығарамыз да, шығармаймыз да. Иә, ол не? Ол жаңа питомец, достар, питомец, жаңа питомец. Но енді осындай болмақшы, треп деген бар андай мойнында. Енді бұны шығаратын, шығармайтынын білмей отыр Free Fire, енді ойланып отыр. Енді шығып қалуы мүмкін, шықпауы да мүмкін. Енді және де осындай бір кассеталар жинап, көріп отырғандай, жаңа бір халява осындай кассета, сосын жанында тұрған қара бірдеңелер жинап, скар ды навсегда және де басқа алмазник купондар, сондайлар алуға болады. И келесі тағы да бір осындай, достар, бұда да дәл сондай кассеталар жинап, мынандай наборлар, киімдерді навсегдаға алуға болады, достар. Өте керемет халявалар келе жатыр енді Free Fire'да. Енді тағы да бір халявалардың бірі ол, достар, осындай халява, достар. Көріп тұрғандарыңыздай, осындай кассеталар жинап, мынандай эмоцияларды, мынандай очки, тағы да золотой джекпот там, сондайларды неге алуға болады, тегінге, навсегдаға алып алуға болады, достар. Достар, енді тағы да бір экранда көріп тұрғандарыңыздай, осындай бір жаңадан келе жатқан халява. Бұл, достар, ана ойын бастайын жатқан кезде бір жерге жиналады, сол кезде осыны тастап, ішінен там кристалл, ақша алады. Дәл осындай 10 ақ кристалл тұрады. Енді, достар, осымен бізде видео аяқталды. Видео ұнаса, давайте, достар, лайк басып, және де жаңадан келгендер болса, подписаться кнопкасын басып, және де менің видеоларымды өткізіп алмау үшін колокольчикті басып қойыңыздар. Және де комментарийға сізге қайсы халява ұнады, соны жазып кетіңіздер. Ендеше, сіздермен бірге болған Ера. Давайте, достар.